Заманауи әшекейдегі ұлттығы ойу өрнектер. Қарағандылық Георгий Мариниченко этностилде бірегей зергерлік бұйымдар жасайды. Шебердің негізгі мамандығы құрылысшы. Алғашында әуесқойлықтан басталған зергерлік бүгінде оның өмірлік ісіне айналды десекте болады. Әшекей жасаумен айналысқанына 13 жыл болыпты. Оның қолынан шыққан бұйымдардан қазақ халқының өрнек салу дәстүрлерін, ұлттық фольклор үлгілерін көруге болады. Первые свои работы национальные я начал изготавливать, по-моему, года 3 назад еще. Это были серьги, кольца с гравюрами. И в гравюрах я изобразил сцены казахского быта. То, что единство казахского народа, это и есть вот этот... Ұлттық нақышта әшекей жасауды осыдан 3 жыл бұрын қолға алдым. Сырға, сақина жасадым. Мен өзімнің туындыларымда қазақ халқының тұрмысын, әдет-ғұрыптарын көрсетуге тырысам. Қазақ халқы туғанымдай. Осында туып өстім, сол себепті ұлы даланың рухын, салт-дәстүрлерін тереңірек түсінгім келеді. Меня казахский народ – это родной народ, потому что я здесь родился, и мне интересно вообще окунуться и понять вот это все не поверхностно, а понять именно глубинно, вот, понять дух традиций степей. Идеядан бастап оны жүзеге асыруға дейін Георгий бір ай уақытын жұмсайды. Өз жұмыстарында ол тек қана табиғи және жергілікті материалдарды ғана пайдаланады. Ол үшін ел аймақтарын аралаудан ерінбейді. Иногда использую в украшениях дерево. Дерево беру карагач. Потому что по традиции карагач... Мысалы, карагашты қолданам. Өйткені бұл асыл ағаш. Ол қазақ халқының тарихында қасиетті саналады. Және де карагаш Қазақстанда ғана өсет. Сонымен бірге сиыр сүйегінде материал ретінде қолданам. Қазақ халқының ұлттық қол өнерінде сүйек, мүйіз, ағаш, тас, металл былғары кеңінен пайдаланылады. Тіпті тасты да жергілікті жерден іздеймін. Кость, рог, дерево, камень, металл, кожа также используется. Зергердің бірегей туындыларын қазақстандықтардан бөлек шетелден іздеп сұрататындар жеткілікті. Ақш, Франция, Оңтүстік Африка, Ұлыбритания елдерінің арулары Георгий Мариниченконың қолынан шыққан әшекейлерді тағып жүр. Зергер келешекте ұлы дала көшпенділерінің көне мәдениетінен сыр шертетін жаңа сипаттағы бұйымдар жасауды жоспарлап жүр.